Ертеде шал мен кемпір болыпты. Балалары жоқ, екеуі ғана өмір сүріпті. Бір күні шал: «Кемпір, бүгін бәліш пісір, ал мен біраз балық аулап келейін», – деп киіне бастайды. Сыртқа шығып, шананы атқа ерттеп, балық аулауға кетеді. Түс қайта аулаған балықтарын шанаға тиеп, үйіне қайтады. Жолда өтірік өліп жатқан қу түлкіні көреді. Қуанып кеткен шал: «Міне олжа, кемпіріме апарып берейін, тонына жаға болар», – деп ойлайды. Жерге түсіп, түлкіні балық толы шанаға көтеріп жатқызып, өзі атын жетектеп, үйіне қарай аяңдайды. Ал бұл кезде түлкі уақытын босқа жоғалтпай, балықтарды біртіндеп жол жөнекей шанадан тастап отырады. Қулықпен тапқан олжасын түгел лақтырып болған соң, өзі де түсіп қалады. Үйіне жеткен шал: «Кемпірім ау, бері келші, саған әкелген сыйлығым бар», – дейді. «Қане, ол қандай сыйлық?» – деп сұрайды кемпір. «Әне, үйілген балықтардың үстінде тоныңа әдемі жаға жатыр». Бос шананы көрген кемпір ашуланып: «Қу шал, мені алдамақшы болдың ба?» – деп, шалдың жер жебіріне жетіп, айқайға басады. Балықтың да, түлкінің де жоқ екенін көрген шал алданғанын біледі. Өкініштен санын ұрғылап қалады. Бұл кезде қу түлкі балықтарды бір жерге жинап, рахаттанып жеп отырған. Оны аш қасқыр көріп, қасына келеді. «Амансың ба, түлкіжан?» «Аман, аман, қасқыр аға». «Балығыңнан маған да берсеңші». «Жоқ, бере алмаймын, өзің аула да жей бер». «Мен аулауды білмеймін». «Оның еш қиындығы жоқ. Өзеннің ортасына барып, мұзды ойып ал. Сол жерге құйрығыңды сал да, қармаққа ілінші, үлкені мен кішісі десең болды, балықтар өздігінен құйрығыңа жармасады. Міне, осылай құйрығыңды балықтармен бірге суырып аласың. Тек ол үшін ұзақ отыру керек», – дейді түлкі қуланып. Аңқау қасқыр түлкінің айтқанын екі етпей орындайды. Өзенге барып, мұзды ояды. Құйрығын суға салып, «Қармаққа ілінші, үлкені, кішісі, қармаққа ілінші, үлкені, кішісі» деп қайта-қайта қайталап отыра береді. Қасқырдың соңынан өзенге түлкі де жетеді. Сыртынан бақылап отырған ол: «Отыр, отыр, құйрығың мұз боп қатсын, бұйрығым», – дейді. Түлкінің сөзін шала естіген қасқыр: «Түлкіжан, бірдеңе дедің бе?» – деп сұрайды. «Жоқ, жоқ, мен жай ғана саған көмектесіп жатырмын да», – дейді де, қайтадан: «Отыр, отыр, құйрығың мұз боп қатсын, бұйрығым», – дейді де түлкі қулана күліп. Осылайша қасқыр түні бойы тапжылмай балық аулап отыра береді. Судағы құйрығы қатып, ауырлаған сайын балықтар екен деп ойлайды. Не де болса шыдап, құйрығын мол балықпен шығармақшы. Таң бозарып ата бастаған кезде қасқыр олжасын суырып алып, үйіне қайтпақшы еді, бірақ әбден мұз боп қатқан құйрығы судан шықпайды. Ары бері тартқылап көреді. «Ұзақ отырғаным дұрыс болды, жақсылап бір тоярмын», – дейді де өзін жұбатып. Бұл кезде өзенге су алуға келген қыз келіншектер оны көріп: «Қасқыр, ұры қасқыр, ұстаңдар оны, ұрыңдар!» – деп айқайға басады. Қолдарына түскен заттармен қасқырды соққылай бастайды. Тоқпақтың астында қалған қасқыр ары жұлқып, бері жұлқып, ақырында құйрығы жұлынып, мұзда қалады. Өзі алды артына қарамай безеді. Қашып келе жатып: «Қап, бәлем түлкі, қолыма түссең, оңдырмаймын», – деп ойлайды. Ал қу түлкі уақытын босқа өткізген жоқ. Айқай шуды пайдаланып, ауылдағы бір үйге ұрлыққа түседі. Қорасына кіріп, тапқан тамақты жеп, тұмсығын ұнға малып шығады. Содан соң қулығын асырмақ болып, тағы да өтірік өлгенсіп, жолға жата кетеді. Оны тілі салақтап, шаршап келе жатқан қасқыр көреді де: «Ал, түлкім, иманыңды үйіре бер», – дейді ашу шақырып. «Балық аулауды үйреткенің осы ма? Мені соққыға жықтырдың, Түлкі болса: «Сабыр, сабыр, қасқыр аға, сенен қан ақса, менің миымды шашты, қарасаңшы», – деп ұн жағылған тұмсығын көрсетіп мүләйімсиді. «Саған менен де қиын болған екен ғой», – дейді қасқыр тағы да алданып. «Кел, арқама мін, үйіңе жеткізіп салайын». Айласын асырған қу түлкі қасқырдың үстінде отырып, «Соғылған соғылмағанды арқалап келеді», – деп өлең айтады. «Не деп келесің, түлкіжан?» – дейді қасқыр. «Мен, аға, соғылған соғылғанды арқалап келеді деймін де». «Солай де, түлкіжан, солай де», – деп түлкіні арқалаған аңқау қасқыр кете барады.